Иерусалим жай қала емес. Осындай атауымен Қазақстан Республикасы ұлттық музейінде фотосуретші Дмитрий Брикманның көрмесі ашылды. Игі іске Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі мен Израиль мемлекетінің елшілігі қолдау көрсеткен. Келушілердің назарына ұсынылған экспозициялар құрамында Израиль мемлекетінің астанасына арналған портреттер, жанрлық және репортаждық суреттер бар. Первая выставка такого рода. Қазақстанның орталығы Астана қаласы осындай көрмелерді өткізуге таптырмайтын орын. Мұндағы жұмыстардан діни бағыттағы көзқарасты көруге болады. Түрлі жасқа бағытталған. Дегенмен барлық картина өте қызық. Сонымен қатар әрбір тұрғының өзгешелігін сипаттайды. Тұтастай қарағанда Иерусалимнің артықшылығына қанығуға болады. Түрлі мәдениет, дін мен дәстүрлер арасындағы диалог. Міне, мұндағы жұмыстардың басты ерекшелігі осы. Бас аяғы 120 картина. Автордың айтуынша, фотосуреттерге басқа сенімдегі және өзге мәдениеттегі адамдар қарайды. Бірақ оларды бір-бірімен діннен де, нәсілден де маңыздырақ саналатын сұлулық пен адамгершілік байланыстырады. Бұл фотосуреттерден қаланың тыныс-тіршілігін көруге болады. Қала тас емес, қала ол адам. Яғни оны адамдарсыз елестету мүмкін емес. Ескі қаланың көлемі 1 шаршы шақырым. Оның барлық энергиясы осы аралыққа шоғырланған. Фотокөрме 27 қарашаға дейін жалғасады. Айта кетейік, Дмитрий Брикманның Иерусалим жай қала емес атты көрмесінен бөлек Экклесиаст фотоаударма, Дао де Цзин фотоаударма, Иерусалим дұғалары және Иерусалим көлеңкелері атты еңбектері бар. Ақтаудағы Абыл Тарақұл атындағы ұлт аспаптар оркестрінің Байтақ Далам атты концерті өтті. Шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Негізгі бағыты мынау елбасымыздың рухани жаңғыру деген бағдарламасы бар. Сол бағдарламаға сәйкес елдің бірлігі, елдің бір-бірін деген сүйіспеншілігі, бұл өмірде ұлт пен ұлыстардың арасындағы бір-біріне татулығы соған байланысты болып отыр. Сен ойлаймын, бұл рухани жаңғыру деп біздің өзіміздің санамызға байланысты әртүрлі деңгейде қоятынымыз енді концерт музыкант болды. Сол тұрғыда жасап отқан жұмысымыз. Ұлт аспаптар оркестрі Құрманғазының Адай, Көкала ат күйі, Есір Айшу ақылының тоғыз түйеші, Өскінбайдың Бұлбұл ақжелең сынды күйлерін орындады. Мына концерттен керемет әсер алдым, маған өте қатты ұнады. Шынымды айтсам, мен алғаш рет ұлт аспаптар концертіне келіп тұрмын. Барлығы жоғары деңгейде өтті. Көрермендер кештен ерекше әсер алып көтеріңкі көңіл күймен тарқасты. Рухани жаңғырумен үндескен шара мұнымен шектелмей, алдағы уақытта да жалғасын табады, дейді ұйымдастырушылар. Павлодар өнер ордасының Қарағандыдағы гастрольдік сапары басталды. Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыкалық драма театры арқа жерінің көрермендеріне бұл жолы 3 қойылым ұсынады. Шығармашылық ұжым сапарының шымылдығы белгілі драматург Қанат Жүнісовтің «Ғашықтар хикаясы» спектаклімен ашылды. Комедияда Ермек пен Рүстем атты екі достың сүйіктілеріне сезімдерін білдіре алмай қиналған қилы сәттері көрініс табады. Актер мамандығында оқитын студенттер ғашықтарына қол жеткізу үшін аянып қалмайды. Бірақ серілердің махаббатына қыздар сенімен емес, сезікпен қарап әлекке салады. Бұл спектакльдің ерекшелігі жаңағы жастардың да үлкендердің де орта буынның да жүрегіне жол табады деген ойдамыз. Өйткені бұл жерде жастық махаббат, жастық жалын сахнада ойнайтын жастар да бар. Қойылым соңында дегеніне жетпей қоймайтын қос жігіт сүйген аруларына қосылып тынады. Негізгі рөлдерді 9 кәсіби актер ойнайды. Мына студенттерге сол үлкен бір не болатын шығар, ой салатын шығар деген оймен алып келдік бұл спектаклімізді. Сол себептен біз ылғида осы репертуарымызға музыкалық спектакльдерді қосамыз. Керекуден келген шығармашылық ұжым 4 күн бойы қарағандылықтар назарына «Ғашықтар хикаясы» және «Ғасыр қасіреті» сынды туындыларды ұсынбақ. Сонымен қатар кішкентай көрермендер Алдар Көсенің «Дүрбісі» атты қойылымды тамашалайды. Айта кетейік, Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыкалық драма театрының репертуарында 1000-ға жуық спектакль бар. Өнер ордасында 25 музыкант пен 35 әртіс еңбек етеді. Сонымен қатар театрда симфониялық оркестр жұмыс істейді.